12 жасқа толған балаларға арналған. Бақыт кілті бағдарламасының бүгінгі кейіпкері аяулы жар, көп балалы ана, ибалы келін, қолөнер шебері, еркеназ қыз жасауының иесі Совет Зере Әлжанқызы. Зеренің Расиловтар әулетіне келін болғанына 11 жылдың жүзі болды. Жан-жары Елжас Есенғалиұлымен бүгінде екі ұл, екі қыз тәрбиелеп өсіріп отыр. 18 жасында жат жұрттық атанған Зере келген жеріне құт береке бақыт ала келді. Әулетінің түтінін түзу ұшырып, ұрпағын өсіріп, отбасын жылылыққа бөлеп жүр. Шаңырағының шаттығын еселеп, ұрпағын көбейтіп, өз бойындағы ізеттілікті балаларының бойына сіңіріп, қанатын бірте-бірте кеңге жайып келеді. Жамбыл медициналық колледжін бітірген соң мамандығы бойынша көп еңбек ете қоймады. Бала күнінде тігін тігіп құрақ-құрауға әуес болған ол, үш балалы болып декреттік демалыста отырған кезінде тігіншілікпен айналысып көрмек болады. Жолдасы сыйға тартқан тігін машинасымен біраз дүние жасайды. Келінінің ынтасы мен жігерін байқаған қайынатасы да қолдау көрсетіп демеп жібереді. Сөйтіп, атасы берген 25 мың теңгеге ине жібі мен маталарын алып, ә дегенде 6 көрпеше құрапты. Оны қайда өткеруді ойлап басын қатырып жүргенде анасы көмек қолын созады. Одан түскен пайданы айналымға салып, бүгінде еркеназ қыз жасауының иесі атанған жайы бар. Осылайша Зере Әлжанқызы Алланың қалауымен жақындарының қолдау арқылы үлкен кәсіпті игеріп отыр. Бүгінде пысық келін атансам, онда әке шешемнің, ата енемнің, жан жарымның еселі еңбегі бар, дейді өзі де. Сайып келгенде мұның бәрі ұшқан ұядан алған тәлім мен тәрбиенің жемісі шығар деген ой қалыптасты. Иә, құрметті көрермен, бүгін пысық келін айдарында кейіпкеріміз Зере Әлжанқызымен бірге қыз жасауына қажетті оюларды ойып, құрағын құрайтын боламыз. Зере Әлжанқызы, бұл қыз жасауымен айналысқаныңызға қанша болды? Осы қыз жасауымен 7 жылдан астам уақыт болды айналысып жатқанымызға. Бұл ой қай кезде келді сізге? Айналысу осымен, өзіңіз бұрыннан қызығушылығыңыз бар ма еді тігін саласына? Бұл ой маған осы үш баланы босанып, декреттік демалыста отырған кезде осылай хоббимен келген кәсіп болатын. Кішкентай кезімде болды, анамның қасында отырып, осы қызығушылық болып, мен де жасап көрейін деп қызығушылық болып, жасаған кездерім болды. Оның кейін жаңағы оқуға түстім, тұрмысқа шықтым, сонымен үзіліп қалды. Оқу оқыдым, жаңағы өзімнің мамандығым бойынша жұмыс жасадым. Сосын кейін осы әйтеуір декреттік демалыста отырып, хобби ретінде жаңағы жолдасым тігін машинкасын, кішкентай ғана тігін машинкасын сатып алып беріп, подаркеге берген болатын. Сөйтіп соны жаңағы хобби ретінде алып, жасап осы кәсіпке айналып бастадым. Қазір қыз жасауыңыздың атауы еркеназ деп аталады. Еркеназ қыз жасау деп аталады. Бұл кімнің есімі? Кімнің есіміне орай қойып отырсыз? Бұл менің үлкен қызымның аты еркеназ. Сол қызымның атына қойған болатынмын бұл жерді. Себебі бұны мен жағы өзіміздің жағы папамыз, яғни жолдасымның әкесі ғой. Сол кісі жағы үлкен немересі ғой енді бірінші. Сондай жаңа қызын жақсы көріп, солай нететін. Кейінгіне енді папамыз марқұм өмірден өткеннен кейін осы жұмысты маған көрсетіп, сол кісі бастатып кеткен сол кісі болатын. Сосын кейін сол қызы болғаннан кейін енді ары қарай аттап өте алмай сол қыз, сол папамыздың қызының атын қойып Еркеназ деп атадық. Қайнатам көмек көп болды деп қалдыңыз. Енді ол кісі айтсам ұзақ не ғой, ол кісі басында жаңағы негізі білмейтін, бұл кісілер менің ондай осында құрақпен келетін білмейтін ол кісілер. Кейіннен жаңа жолдасым айттым ғой, тігін машинкасын алып бергеннен кейін үйде отырып осындай жыртылған әскі болса да тігіп отырасың, ақыры декреттік демалыста отырсың ғой дегеннен кейін
Өстіп, декреттік демалыста болдым, содан бір күні өстіп, хобби ретінде жағы, сетін штенке жоқ, үйдеміз ол кезде кішкентай баламен. Өстіп, кішкентай қиқынды маталарды алып, құрап сөйтіп көрген едім, сон өзімнің жағы, папамыз қайнатам, осындай жұмыстарға оқсиде, өнерлі болатын оқсиде. Осында майда жұмыстарын көп айналсатын, өзі ағаштан ойып альбом жасайтын ол кісі. Сөйтіп жүргенде... Солшында сізді түсініп тұр ғой? Түсініп тұр, аха. Сөйтті да, ой, Зере, сен қолынан келеді екен ғой осындай деп. Сондай бір көмегін көп берді ол кісі. Сөйтіп бір күн жағы пенсиясын алды. Пенсиясын алғаннан кейін мә деп қолыма 25 мың теңге ақшасын беріп, сол кезде жағы мынаны көр енді өзің не аласың. Қайшыңды аласың ба, жібіңді аласың ба, барда барып көріп, алып, бастап көр деді. Содан енді барып, жаңа базарға бардым да, енді білмеймін ғой не алатынды. Бұл не бойынша оқымағаннан кейін білмеймін, бардым да жаңағы үш түрлі матаны алдым не болса да деп. Қызыл, жасыл, көк қып үш түрлі алдым. Сөйттім да үйге әкеп, оны жаңағы ол кезде ешқандай аппарат та жоқ мата кесетін. Только жаңағы бір қайшыммен қолымда линейкам бар. Бәрін жіңішке қып, жаңа матаның бәрінен каждый қып сызып, сөйтіп кесіп, шиғырақтың бәрін ол кезде мынандай да емес, бұдан да жіңішке қып тіккем жаңағы. Сөйтіп жіңішке қып тігіп, барлық бір көрпешенің беті толық шиғырақ болды. Түгел, ешқандай қазіде ойуы да жоқ, ештеңке жоқ. Сөйттім де сондайдан алты көрпешенің жаңағы бетін құрадым. Сөйттім де енді құрадым да бұны не істеймін, қаяққа өткізем деп сөйтіп ойладым. Сонымен өзім жаңа мамама хабарластым, мынау өйстіп құрап қойдым, мен не істеймін енді бұны. Содан өзім жаңағы мамам, әкел маған беріп жібер, мен ауылда саған өткізіп беремін, содан кейін ақшасын беріп жіберемін, қайтадан соны айналдырасың. Содан буып түйдім да жаңағы астын салып дайын қып беріп жібердім. Содан мамам әдемілеп тұрып оны сатқанда ақшасын салып жіберді. Сөйттім да оның ақшасын қайтадан алып қайтып барып, еңбектің наны тәтті деп анау тәтті бола бастады ғой. Көргеннен кейін уже несі келгеннен кейін қайтадан соған бұзбай ешқандай матасын қайтып барып алып келдім. Сөйттім да солай жасап неттім, бірақ демек қайнатаңыз берген 25 мың теңге сіздің осындай ісіңізді үлкейтуге сеп болған екен, иә? Шүкір, аха. Шашауын шығармай осылай игеріп кеткен сізге де рахмет айтамыз. Негізі анаңыздан жұғып тұр сонда, иә? Анаңыз да осы іспен айналысқан. Өзімнің анам айналысқан. Анамның өзінің шешесі де айналысатын болған, ағаш әжем ғой. Біз кішкентай осы 5-6 класс оқитын кезінде сол мамам машинкамен, ол кезде мынандай қол машинка ғой, құрап сөйтіп отыратын. Сөйін ол кезде мынандай маталар да жоқ. Барлығы жаңағы костюм сынды жерді жібереді да, ескі киімдерді. Сөйтеді да соны кесіп-кесіп қойып қояды, сосын мені әкеші, мен де көрейінші деп қызығамыз ғой баламыз. Сөйтіп бастағам, қазір үйге барсам, төр күніме барсам, үш коробкандай бананның коробкасымен құрақты құрап тастағам екенмін сол кездеше. Қазір көремін де, мынаны мен кеске құрағанмын ба деп таңғаламшы, әлі күнге шейін сақтап қояды. 11 жыл болыпты босағаттағаныңызға. Бүгінде 4 баланың анасы екенсіз, көп балалы отбасысыздар. Кеше келген жас келін Зерені еске алсақ. Келген кезде енді қолымнан ештеңке келмейді деп айта алмаймын. Өзімнің анамның үйреткені бар. Жағы нан көмсем де, тамақ істесем де, бірақ бұл жаққа келгенде енді ондай қазіргі неге байланысты, газ бар, бәрі бар, нан ешқандай көмген жоқпыз ғой енді бұл жаққа келген кезде. Тамағымды жасайтынмын, сабағыма барып келетін кезде сабақ оқитынмын, сабағыма барып келетінмін. Жаңағы келіп тамағымды жасап, үйім, отбасым тамағын беріп, сол балалы болғаннан кейін бала шағамызды қарап, солай келіндік міндетімізді атқардық. Сіздің 62 тамырыңызды еткен, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, тұңғышыңыз Еркеназ. Сол ана атанған кездегі сезіміңіз? Енді ана атанған кезде енді ол барлық енді балалы болған аналар түсінеді деп ойлаймын енді оны. Өте керемет сезім ғой енді ол. Оқып жүріп босандым ғой үлкенімде енді. Сол кезде енді медициналық неде оқуда ондай бүйтіп
демалысқа жіберіп қоймайды ол жақта. Уже 3 күннен кейін сабаққа шығу керек болады. Уже босанғаннан кейін 3 күннен кейін сабаққа шығу керек болады. Содан жаңағы неткеннен кейін өзім мамам звандап, қазір сен қызылға оқып атсың, беске оқып атсың, сабағыңды тастайтын болсаң, онда ренжейм деп сөйтіп айтатын. Не істейм, енді академиске алам ба, не істейм деп сөйтетін. Содан енді ол жерде де өзімнің қазіргі мамам, енем ғой енді, атам екеуі, папамыз екеуі несі өте үлкен ол жерде. Бір айға дейін жағы оқудан не сұрадық та, осылай бір ай хотя бы үйде болайын деп сұрадық та, сонымен бір айдан кейін уже оқуға шықтым. Сол бір айынан бастап соғылды ол кісілер өздері қасына алып жатып, түнде де сен жатып демаласың, сабаққа барасың деп қастарын алып жататын. Түнде жаңа бала жылаған кезде тақылдатып қояды, жүгіріп барамын, еміз кетемін, сөйтемін де ары қарай дальше жатып ұйықтай беремін. Соны азынды тұрамын да баламды емізіп енді сабағыма кетемін. Өздері анау мен емес шешесі үйде шешелеріне тасып кеткендей кете беретін сабаққа кеткен кезде. Соны жаңа папаммен, жаңа папаммен мамам екеуі қарап отыратын. Ата-енем ғой енді, сол кісілер қарап отыратын мен келгенше сабақтан. Иә, енді ата-ана атанудың жауапкершілігі өте зор. Баланы өмірге әкелгеннен кейін оның әрине қуанышы болады, бірақ артында бір қорқынышы да тұрады ғой. Бұның тәрбиесі, болашағы деген сияқты, оның бәрі ата-ананы алаңдатады. Бүгінде енді айтып жатырмыз, 4 баланың ата-анасыздар. Олардың тәрбиесі қалай болып жатыр енді? Тәрбиесін енді қолымыздан келгенше жолдасым екеуміз жақсы жерде оқыса екен осылар деп жаңағы садигінен бастап қолымыздан келгенше садикке де беріп, әйтеуір қазақ тілі болса қазақ тілін меңгерсін, орыс тілі болса орыс тілін меңгерсін деп жаңағы орыс группасына да беріп бәрін әйтеуір қиналмай өссінше дейміз ғой. Өзіміз ауылды жерде өскеннен кейін кішкене қысылмасыншы ештеңеден дейміз, сөйтіп беріп садигіне де бердік, балабақшасына, мектепке де жаңағы жақсы жерде оқыса екен, гимназия мектептерінде оқыса екен деп оларды да жаңағы дайындап, сол гимназия мектептеріне түсіріп, қазіргі кезде енді 2 қызым ғой оқитын, сол екеуін гимназия мектептеріне түсіріп, шүкір әйтеуір білімдері өте жақсы, үздік бітіріп, сол гимназия мектептерінде оқып жатыр қазір. Одан кейінгі балам садикті бітірді, енді биыл ол баланы да әйтеуір дайындап, оны да бір гимназия мектептің бір шетінде болса екен деп, жақсы оқыса екен деп, ол баланы да дайындап жатырмыз. Көбінде олардың тәрбиесімен жаңағы апамыз айналысады, апалары. Жаңағы мектепке апарып келеді, садикке апаратында сол кісі. Жаңа үйдегі тәрбиесі бар, олай жасама, бұлай жасама, оның барлығын жаңа сол кісі үйретеді, апалары үйретеді. Біз енді жаңағы керек жарақтарын әперіп, сондаймен қамтамасыз етіп отырамыз, қалғанын бәрін апасы жасайды. Иә, дұрыс екен. Қалай ойлайсыз? Енді бала ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі дейді ғой. Ертең балаларыңыздың іліп алар тәлім тәрбиесі бар ма? Қазір көрсетіп жатқан өздеріңіз ата-ана ел ретінде. Енді әр бала енді өскеннен кейін жаңағы әркім өзінің қалауы бойынша мамандық таңдайды ғой енді. Оларға біз енді бұлай жасамайсың, бұлай жасамайсың деп айта алмаймыз. Бірақ енді мамандық таңдаудан қателеспеу керек. Үлкен қызым жаңағы Еркеназ деп отырмын ғой. Ол жаңағы қандай оқуға түсесің десем, қазірден бастап мен модельер болам мама деп сөйтеді. Дизайнер болам дейді, дизайнер. Ол көреді, ол жерге келеді, мен қасында отырады. Кейде мен жаңа түнделетіп болса да жұмыс жасаймын, қасында отырады. Жаңағы бір жетін ұстап тұрайық мама, біз мына жеріне тиік, біз оюын сызып берейік деген сияқты. Ол жоқ, қызығушылығы бар да баланың, өскенде дизайнер болам деп сөйтеді. Ал жаңа кішкентай балам мен қызым болса жаңағы мама, біз анау ненің машинканың шөрнек жіптерін толтырып берейікші деп екі жақта жүгіріп жүреді. Көмекшілерім жүгіріп нетіп жүреді солар. Енді өскеннен кейін өздері таңдауларын жасайды ғой. Бірақ енді жаман емес, екі қызымның да былай қол өнерге икемдері бар. Жақсы. Енді келін болғаннан кейін, отбасы болғаннан кейін
өмір болғаннан кейін түрлі жағдай болады. Ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды деген сияқты. Осы жалпы келін қандай қылығымен сүйкімді, қай ісімен жағады деп ойлайсыз? Қандай ісімен жаға алады ата-енеге? Енді мен ойлаймын, бұл жерде мен өзім осы бір 11 жылда өзім түйгенім, басында енді өтірік айтпаймын, келін болып жаңадан түскен кезде ішіңнен ойлап жүресің ғой, неге бүйтеді бұлар, неге сүйтеді деген сияқты, онша түсінбейді екенбіз. Атмосферасын сезінуге де біраз уақыт кетеді. Кішкентай екенбіз ғой деп қазір ойлап қоямышы. 18 жасымда тұрмысқа шықтым ғой, оны баламыз ғой, ол кезде бір өзімізге үлкен қыз сияқты болып тұрамыз, бірақ әлі қазір ойласам бала екенбіз ғой деп сөйтем. Ол кезде енді үйде мен ойлаймын қалай жаққанда, енді ол жерде кейбір кісілер может ойлайтын шығар, азаннан кешке шейін тынбай жаңағы келін болғаннан кейін тынбай жаңағы тірлік істей беру керек, істей беру керек. Біздің өзіміздің семьяда, енді отбасымызда ондай ата-енемде ондай ұғым болған жоқ. Мен мысалы азаннан кешке шейін сабақта болдым. Үйге келсем жаңағы өзі мамамызда жұмыс жасайтын. Келсем сенің тірлігің, менің тірлігім деген болған жоқ ол кезде. Келсем осылай тамағым дайын тұрады, әйтеуір бір тамағын беріп, жаңағы неткемізге мәз боламыз ғой ол кезде, бірақ тамағымыз да дайын тұрады, мынау сенің тірлігің ғой, келін істеу керек, ондай болған жоқ бізде. Әлі күнге шейін мысалы сондай, қазір енді мына жұмыс болғаннан кейін мен бұл үйде қазіргі квартирант ретінде жүретін сияқтымын ше, өйткені жаңағы матама кетемін, жаңағы анаяқтығы жұмысым бар, мынаяқтағы анау бітті, мынау бітті дейді, оған кетемін, жаңағы әйтеуір апамыз үйдегі мамам барлық сол тамағымды жасап, азаннан кешке шейін жаңағы жұмысшылардың тамағы бар, балалардың сабағы бар, оны қоя салады да жаңағы сабаққа барып келеді, садикке барып, оның барлығын істеп отыратын мамамыз ешқандай әйтеуір несін айтпайды, әйтеуір жұмыс болғаннан кейін түсініп отыр. Әйтпесе өзім кейде ойлап қоямын, может басқа бір отбасы болғанда келін жасау керек осының барлығын. Сен тамаққа да үлгеруің керек, сен балаға да үлгеруің керек, сен басқаға да үлгеруің керек, сен өзің істе деп отырса, мен ойлаймын, мына жұмыстың ешқайсысы болмайтын еді деп ойлаймын. Қазір осы Аллаға шүкір осы жолдасым мен мамамның арқасында, барлығы осы жаңағы ненің арқасында ғой, поддержка дейміз ғой, қолдаудың арқасында болып отқан нәрсе ғой барлығы. Әйтпесе мен жалғыз өзім ештеңке де бітіре алмаймын. Иә, жалғыздың үні шықпас дейді ғой. Жолдасыңыз да қолғабыс етіп тұратын сияқты ғой сізге. Иә, ол кісі де жұмыстан келгеннен кейін жаңағы шаршап тұрса да білдірмейді. Басында ол кісі айтатын, ой маған көрсетпеші матаңды да басқаңды да, жаңадан жұмыс бастаған кезде еще жаңағы біреуден тапсырыс алсам үйіне апарып тастау керек болады, ол кезде жүр апарып келейін десем қош деп ұялып тұратын. Сосын кейіннен кейін уже хоббидан кәсіпке айналды, кәсіп болғаннан өзінің жаңағы жемісін беріп жатыр ғой, жемісін бергеннен кейін уже адам соған қарай ыңғайлай бастайды ғой, уже жемісін бере бастағаннан кейін ол кісі де үйрене бастады, жүре бастады десеңші, қасымда жүріп матамды да алып келіп басқамды да алып келіп, қазір ол кісі жіптің де түр түрін біледі, матаның да түр түрін біледі. Сол кісі жаңағы жұмыстан кесе келгеннен кейін шаршап тұрса да білдіртпей мен қасында болды, ертеңгі мынау кететін заказ деймін, неге бір күн бұрын айтасың, неге алдын ала айтпайсың дейді, мен қазір дайындап болдым деп мен сөйтем жаңағы іштей андай шаршаған ештеңкесін білдірмей әйтеуір соны жасап беріп отырады ол кісі де қолынан келгенше. Енді қазір заман дамыватыр, барлық нәрсенің әйтеуір ақшаң болса түр түрі шығып жатыр, соған қарай сіздер де бейімделіп дамып жатқан сияқтысыздар. Қазір енді қыз жасауына көрермендер біле отырсын, нақты қандай бұйымдар жасайсыздар, сол жөнінде айтып өтсеңіз. Енді қазір қыз жасауына негізі өте көп қой, енді қыз жасауы деген жоқ деп айтпаймын, өзіміздің қаламыздың өзінде де өте көп дамыған, қолөнершілеріміз де өте көп, Аллаға шүкір. Ол жерде енді басында мен бастағанда ойлайтынмын, жаңағы матаға барамын, неге барамын, сол кезде көремін ғой осындай қыз жасауын сатып отыратын кісілерді көремін, соны ойлайтынмын, мен кім алады, мынаяқта толып тұр ғой мынандай зат деген сияқты. Сосын кейіннен кейін уже жаңағы айтып тұрмын ғой, марқұм атам осындай қолөнерге жақын болды ғой, ол кісі айтатын,
ол сенің өзің де бір өзің жағы. Клиенттерің болады, нәсібің өзің де жекенең болады. Жасай бер, алатын адам болады, одан ешқашан нету жолма, деп сөйтіп ол кісі өте маған қолдауын көп беріп отыратын. Айтымша, жұмысқа ол кісі жұмыс істейді, жұмысқа кетеді, сөзінген ол кеген кезде мен жаңағы жұмысқа кетіп қалам. Сөзін айтады, звандайды, Зере, қандай ойу, маталарың бар, маған тастап кет, мен қазір сен кегенше ойып қоям. Кесем бәрін үшіп дайындап, на ойудың бәрін дайындап кетеді, наның бәрін жаңағы ұзын-ұзынғы ойып, ойсып, өліп кетеді. Ол жұмысқа кетіп қалғаннан ол кісі. Келемді дайынға тап болып отыра қаламдар жаңа тігіп жасап қоям ғой. Айтпесе басында сөйтіп бастады ғой енді мына каждый оюды қолымызбен сызып жаңа атам өзі несін макетін жасап беретін қолымызбен сызып қолымызбен клеймен жабыстырып жаңадан басталған кезде енді солай жасайтынбыз қазір аллаға шүкір барлығы дамыған барлығын алып соның арқасында жасап отырған енді адамның кішкене ісі жеңілдейді ғой иә уақыттан да үнемдейсің кішкене қазір енді жасауға көбінде мысалы бір қыздың жасауына құрақ көрпеше үш құрақ көрпешеден басталады енді оны да әркім өзінің қалтасына қарай біреу может алтау апару мүмкін біреу төртеу бұрында мысалы тақсан болу керек жұпсан болу керек деп жатыр қазір оған да қарамайтын болды төртеу болса төртеу де ала береді алтау болса алтау да ала береді қазір только қалтаға қарайтын заман болды ғой одан кейін жағы жамылатын көрпесі алтау жүреді мысалы кісі бір кісілік көрпеден алтау жүреді махаббат көрпесі бар жастығымен бірге екі жастығымен алады сосын жаңа жастардың астына төсейтін матрасы болады соны алады қалған уже жаңа шай көрпесі бар қоржыны бар құда мен құдағиға қазір сыйлықтары бар ол міндетті түрде жүреді қазір біз қазақпыз ғой сыйлық бермей жүрмейміз ол міндетті түрде жүреді соның барлығын қосып бір қыздың жасауын шығарады барлығы осы заттар алып баратын көбінде енді қазір этно стильді дамытып көбінде сұраныс та соған қарай ойысып жатыр иә қазір ою түрлерін өздеріңіз ұсыныстар қолданасыздар біз көбінде осы бұрыннан келе жатқан біздегі мына қошқар мүйізі оюы неден қалмайды ғой трендтен қалмайды еш уақытта оны жаңағы арқып та ойып толқып та ойып әйтеуір сол түрлі түрлі жасаймыз бірақ ол ешқашан трендтен қалған емес бұрыннан келе жатқан өзіміздің қазақи оюлар ғой бұлар ешқашан неден қалмайды қазақша 3D деген қазір үлгіде қазір трендте жүрген 3D деген көрпешелеріміз ғой жаңағы оюларымыздың астына жаңағы поролон салып мақта салғаннан кейін ол жаңағы оюларымыз бүйтіп көтеріледі прям соларды шетіне жаңағы этно стильдегі түрлі жаңағы киелі жануарлардың суретін қойып жаңағы құрақтарды ши құрақтарды майдалап қойып солай 3D көрпеше жасаймыз иә Зере Әлжанқызы сұхбатыңызға рахмет ісіңізге береке тілейміз табысты бола беріңіздер рахмет құрметті көрермен бұл бізде келіненің топырағынан айдары бүгінгі кейіпкеріміз Зере Әлжанқызының енесімен және анасымен сұхбаттасатын боламыз қарагөз Сейдахметқызы қазақта мынадай жақсы сөз бар ғой көршінің таяғынан келіннің аяғынан деп осы Зере келініңіз шаңырағыңызға келгелі қандай отбасыңызда өзгеріс болды қадамына қандай баға бересіз иә келін босағалы 10 жылдан асты жақсы келін 4 немерем бар қолым барлық іс келеді тігіс келеді ризамын әйтеуір келініме бір жағында жүреміз көмектесеміз қандай қасиеттер ұнайды сізге қасиеттер бар енді адамның қасиеті көп қой негізі жақсы әйтеуір өзінің айтқанын орындайды өзінің қолынан іс келеді жақсы келін жаман деп айтпаймын енді біздің айдарымыздың өзі айтып тұрғандай келіненің топырағынан деп өзіңіздің топырағыңыздан қаншалықты жаралыпты өзіңізге ұқсастығы дегендей қандай қасиеттерін ұқсатасыз өзіңізге негізі ойлап тұрған нәрсемді ойымдағыдай істейді айтқызба істейді мен өзім мынандай айтқызғандығынша неғылмаймын бірақ айттым болды жасайды ше қасиеттер жақсы келін
Шолпан Шлембайқызы, қызыңызға қыдырып келіп қалған екенсіз. Бағына сұхбат барысында Зере айтып қалды. Осы өнердің бәрі маған анамнан дарыған деп. Яғни сізде осы кәсіппен, іспен айналысқансыз ғой? Я жас кезімізде тіккен біз үйде отырып. Сол мен құрақ-құрап тігіп жүргенде 5-ші класс оқитын. Қасымда отырып, қызығып, кесіп отыратын. Солай тұр дарыпты. Кейін біртін-біртін келе өзі құрап, үйде сүйтіп жүрді. Сол енді қазір мінекей соны қолына алып іске көрсетіп атыр өнерін бәрін. Атасына рахмет, осы істі бастатып беріп еді басында. Құда жақсы кісетін, жатқан жер жайлы болсын. Осы балам осы тірлікті алға басайық, істейік екеміз деп ұмтылдырып осы қызды. Ұмтылдырып істеп цехын ашып берді, тігін машинасын алып берді қолына. Сөйтіп осыны өрлетіп атыр ғой енді, домалаты осы істі. Көңілім толады ғой, қызым? Көңілім толады. Келген жеріне, отбасына, құдағыйыма, бәріне рахмет. Осындай халге жеткізіп, қызымды бейікке өрлетіп, жарыққа көрсетіп, тірлігін алдыға бастырып, осындай қолдау беріп, қасында жалау болып жүріп жатқан құдағыйыма рахмет, күйе балама рахмет, қасында серік болып. Ісін арғарай өрлетіп атқан. Күйеу балаңыз қандай жалпы? Күйеу балам, өзімде 4 бала, 2 қыз бар. 4 баламның бір үлкен балам үйленген, 2 қызым тұрмысқа шыққан, 2 күйеу баламда 6. Құдағыларымның бәрі, бұлай не дейді ғой, қазақта мақал бар ғой, Алладан не сұрасаң сол болады дейді ғой. Өзім отырсам да, тұрсам да тілейтінмін. Алла маған Құдай ниетімен адалымен берсін құдағыларымды, өзіме лайық қып берсін деп ем. Мінекей 4 құдағыларым бар, барлығы 6, өзіме кәдімгі қазақта мақал бар ғой, подружкаммен не сияқты сырласып, күліп, ойнап жүре береміз. Бір-бірімізге өзімізбен бірдей түйдей жасты сияқты жаңағыдай қалжыңдасып, қалжыңымызды көтеріп, бір-бірімізбен сырласып жүреміз. Қызыңыз жастықты деп жатыр ғой, құдағыларым сырласындай деген. Яғни сондай болып жатырмыз дейсіз ғой. Сондай, тура сол. Сол жастықтай болып жатырмыз қазір. Бәріміз бір жастықта қартайық деп, сол жастықтай болып жатып жүрміз құдағыларымен. Мыңда бір шүкір Құдайға тәуба деймін, осындай маған күйеу балаларды берген. Өз алтында 2 қызым бар, 2 қызымның 2 күйеу балам да 6. Бәрі 6. Бәрі 6. Қоласы жоқ. Жоқ, ондай қоспаш деген жоқ. Екеуі де жақсы. Мамалап, қашан келсең алды, екеуін үйіне барсаң да мамалап алдыңнан қарсы алып күтіп тұрады болды. Я, рахмет сұхбаттарыңызға, өте қуаныштымыз. Ауайым. Гауһарға айналсын енді алтындарыңыз. Айтқаныңыз келсін, ауайым. Немерелер көп болсын, гауһардай. Айтқаныңыз келсін. Отбастарыңызға береке, шаңырақтарыңызға шаттық тілеймін. Айтқаныңыз келсін, ауайым. Аты енеңді құрметте отағасын, берік қылып осы үйдің босағасын. Ақ ниетпен отқамай тамызған соң, шаңырақтың шаттығы отанасың. Иә, құрметті көрермен, әр қазақ шаңырағында осындай ибалы келіндеріміз көп болсын деген тілекпен бүгінгі шығарылымды аяқтаймыз. Келесі кездескенше күніміз нұрлы болсын.